Петропавлда облысық Радуга ұлттық мәдени фестивалі өтті. Қазақстан халқының бірлігі күніне орай ұйымдастырылған шараға Ақжар, Тайынша аудандарымен облыс орталығынан 20-дан астам шығармашылық ұжым қатысты. Олар көрермендерді өңірімізде мекен еткен түрлі этностардың өнерімен таныстырды. Жылдағы дәстүрге сай фестиваль шымылдығы композитор Нұрғиса Тілендиевтің өз елім әніне орындалатын достық тәжірибемен ашылды. Мұнда қазақ, орыс, татар, украин, поляк ұлттарының би элементтері біріктірілген. Алмынау тек қыздардан құралған Краковянки ансамблі. Тайынша қаласынан келген олар бүгін поляк ұлтының өнерімен таныстыруда. Өткен жылы қыздар мың бұрала билесе, биылғы концертте олар ән айтуды жөн көрген. Біз поляктың жүз күлкі атты әнін орындадық, көрерменге ұнады деген сенімдеміз. Жалпы бұл фестивальге біз екінші рет қатысып жатырмыз. Мұндағы көңіл күй қатты ұнайды. Мерекеге орайластырылған байқауға аудандар мен облыс орталығынан жиылған 25 өнер ұжымы қатысты. Ежегодно накануне Дня единства народа Казахстана. Дәстүрге айналған фестивальға фольклорлық, хореографиялық ансамбльдер мен вокалдық топтар қатысуда. Олар көрермендерді елімізде тұрып жатқан ұлттардың мәдениетімен таныстырады. Бұл шара балалардың бойында отан сүйгіштікті оятады. Айту керек, бұл фестиваль 15 жыл қатарынан ұйымдастырылып келеді. Жыл сайын қатысушылар дипломдар мен естелік сыйлықтарға ие болады. Айгер Миржанова, Қазбек Арықпаев, муниципалдық телеарна.